Бразилияның Сан-Паулу штатында толасы жауған жауын соңы лай көшкініне ұласты. Екі ұйғылап үйінді астында 8 адам қалып қойған. Төртеуі аман қалғанмен қалғандар түгел құрылған. Қирандар арасынан аман шыққандардың ішінде бір жасар бүлдіршінде бар. Апат болған кезде оны әжесі бауырына басып, аман алып қалды. Соңғы аптада оңтүстік Америка елдері толасы жауған жауын астында қалып жатыр. Зардап шеккен аймақтарда жетіп артылады. Кішкентай қызды әжесі аман алып қалған. Үйінді астына аршығанда кейуананың денесі қызды бауырына басып алған күйінде табылды. Бала ешқандай ауыр соққы қалмасын деп тырысқан тәрізді. Алайда өзі қайтыс болған. Ал бүлдіршіннің жағдайы жақсы.